діни оқуға кеткісі келетін жастар әуелгі фундаментін, әуелгі бастапқы діни сауатын Қазақстаннан алғаны жақсы. Өзінің ана тілінде, өзінің осы жердегі жаңағы діни оқу орындарда немесе оның дайындық бөлімдеріне барып оқуы керек. Неге десеңіз, ол өзінің дәстүрлі дінін, мазхабын, қайсысы дұрыс, қайсысы бұрыс екендігін азды көпті ол үйрену керек. Базалық дейміз ғой, енді діни сауаттарын Қазақстанда біздің мешіттердің жанынан немесе медреселерге барып оқысын. Діни сауаты жоқ жігіттердің немесе қыздардың шетелге шығып әртүрлі жамағаттардың, топтардың, саяси ағымдардың мәркәздеріне, олардың жатақханаларына, солардың жанында фондтар тарапынан қаржыландыратын оқу орындарына, курстарына түсіп кету ықтималы бар. Неге десеңіз, ол барған бала ол жан жағына қарайды, кім жылы сөйлейді, кім оған құшақ жайып қарсы алады, соған беріліп кету мүмкін. Өйткені шетелге шыққаннан кейін әлеуметтік мәселе болады, жаңағы тұратын баспана мәселесі болады, оның біразы адамды мазалайды. Барлық бірдей әлеуметтік тұрғыдан қамсыздандырылмаған, бәріне бірі артынан әке шешесі қаражатын беріп, жатын орын барлық жағдайын жасамағаннан кейін қиналған кезде әртүрлі шейхтардың әртүрлі жақын марказымды соған кетіп қалу ықтималы болады. Сол үшін біздің айтатынымыз көп жағдайда осы елімізде алсын алғашқы діни сауатын. Себебі оң солын танитын болады. Қанаты қатайып, бұғанасы бекіп, сонан кейін ғана барып шетелге барып оқыса болады. Екіншіден, шетелде жүрген кейбір біздің осы дін саласында оқып жүргендерге арнап Қазақстан мұсылмандар діни басқармасының төрағасы бас мүфти Наурызбек Қажытағанұлы талаба қауымдастығын құрып, соны жандандырды. Ол Мысырда, Түркияда, Сауд Арабияда арнайы Қазақстан мұсылмандар діни басқармасының өкілі бар ресми түрде. Кәдімгі сол жерде бекітілген бас мүфти тарапынан оған енді барлық әлеуметтік тұрғыдан қолдау көрсетіледі, арнайы жалақы төленеді ол біздің азаматымызға. Оның мақсаты жаңағыдай өз бетінен барып, осылай қайда барам деп жүрген балдарды мүмкіндік болғанша ұстайды да, жаңағы міне мына дұрыс мектеп немесе мына дұрыс курс осы жаққа барып оқы деп оларды қадағалап, сондай жағдайға түсіп кетпеулерін алдын алу шарасы. Ол да Аллаға шүкір қазір нәтижесін беріп жатыр.